Жасөспірімдер арасындағы тәртіп пен тәлім тәрбие ұлт болашағының бірінші факторы. Бүгінде бесіктен белі шықпаған балалар арасындағы тәртіпсіздік пен құқық бұзушылық деңгейі артып келеді. Республика көлеміндегі өзекті мәселе бүгін аймақ басшысының төрағалығымен өткен арнайы жиында көтерілді. Онда бала тәрбиесі мен құқығына жауаптылар жиылып, кәмелетке толмағандар ісі ортаға салынды. Нақтырақ алдағы бейнематериалдан көріңіз. Мәжіліске жиылған жауаптылардың қарасы көп, себебі бүгінгі қарар жалпының назарын аудартатын актуалды мәселе. Кәмелетке толмаған жасөспірімдер арасындағы қылмыс пен құқық бұзушылық. Өкінішке орай, бүгінде аталған факт бойынша жеткіншектер қылмысы тыйылмай тұр. Біздің облысымыз үшін кәмелетке толмағандар қылмыстылығының алдын алу өзекті мәселесі екенін ескере отырып, облыс прокуратурасы балалардың құқығын қорғау мақсатында бірқатар ұйымдастырушылық жұмыстар атқарды. Былтырғы жылдың 1990 айында бізбен консультативтік кеңес құрылды. Оның мақсаты қылмыстардың алдын алу болжау, жасөспірімдермен жасалған қылмыстардың себептері мен салдарын анықтау, іс бойынша тергеудің аяқталуын күтпей нақты шаралар қарастыру. Қылмыс қарқыны артқан Тараз қаласында кәмелетке толмағандар арасында ұрлық, қарлық, тонау, жәбір көрсету, жыныстық зорлық, зомбылық сынды тәртіпсіздіктер бойынша 258 жеткіншек есепке алынған. Жүргізілген тексеріс барысында олардың басым көпшілігі ата-ана қамқорлығынан тыс асыраушысы жоқ отбасылардан екендігі анықталған. Қазіргі таңда Тараз қауіпсіз қала бағдарламасы аясында бұл істер бойынша жұмыс жүргізілуде. Айта кетейік, шаһардағы 5 балалар үйі мекемесі, оның ішінде 2 өмірлік қиын жағдайдағы балаларды қолдау орталықтарында тәрбиеленіп жатқан жалпы саны 1212 жеткіншекке облыстағы ірі 88 жомарт компаниялар демеушілік етуде. Облыстық білім беру басқармасында және үміт мамандандырылған бөбектер үйінде 62 бүлдіршін, облыстық денсаулық сақтау басқармасында бір нөмірі 4-ші әлеуметтік қызметтерді ұсыну орталығы және біздің облыс әкімдігін жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасында бір осындай мүмкіндігі шектеулі ата-ананың қамқорсыз қалған балаларды тәрбиелейтін мекемелер жұмыс істеуде. Облыс әкімінің орынбасары Дәулет Кәрібек өз баяндамасында ағымдағы жылдың 5 айының қорытындысы бойынша кәмелетке толмағандар арасындағы қылмыс көрсеткіші өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 9%-ға төмендегенін атап өтті. Дегенмен кәмелетке толмағандарға қарсы жасалатын қылмыс деңгейі 65,1%-ға өскен. Жастар арасындағы тәртіп пен тәрбиені әуелі отбасында, одан кейін мектеп қабырғасында берілетіні белгілі. Бұл бағытта білім беру саласының жауапкершілігі басым. Аудандар мен облыс орталығында жасөспірімдермен болып жатқан оқыс оқиғаларға тікелей мектеп басшылығы мен тәрбие бөлімдері жауапты болады. Осыны ескерген аймақ басшысы тәртіп бұзушы балалар назардан тыс қалғанын алға тартты. 1990 өтті ме? Сол 90-ның нәтижесі қалай? Өзгерістер бар ма? Өзгерістер жоқ болса, дәл бір қосымша шаралар қолдану керек. Неге сол мектепке қалалық білім бөлімінен бір адамды арнайы бекітпейміз? Неге ол әрдайым соны қарап отырмайды? Апта сайын вебинарлар өткіземіз. Енді соншалықты нәтиже беріп жатыр деп айта алмаймын, бірақ дегенмен алға ұмтылыс бар, жұмыс жүріп жатыр. Біз анау не ғой жаңағы өрт сөндірудің команда сияқтымыз. Өрт болады, одан кейін барып жұмыс істей бастаймыз. Өрттің алдын алу деген жоқ. Мына өткізіп отқан шараның барысы ол алдын алу үшін, профилактика жасау үшін. Өткенде прокуратурада болғандағы жиналыс осы мәселені бір айтылды ғой. Оған қанша уақыт өтіп кетті? Нәтижесі жоқ. Мәлім болғандай, құқық бұзған жасөспірімдермен 159 факт нәтижесінде 202 бала ауруханаға түссе, оның 17-сі көз жұмған. Сұмдық статистикаға тұсау салудың жолдарын іздестіргендер кездесу барысында көптеген ұсыныстарды ортаға салып, бала тәрбиесіне араласатын білім беру ошақтарына міндеттер жүктелді. Сара Шоқанқызы, Асылбек Жолшыбек, Жасұлан Құрманғазыұлы, 77 News.